Назарбаев АКШ пен Орталық Азия елдері басшыларының бірінші саммитіне қатысады. Бұл туралы мемлекет басшысының АКШ сенатының ұлттық қауіпсіздік және үкімет істері жөніндегі комитетінің төрағасы Гэри Питерспен кездесуінде белгілі болды, деп жазады Казахстанская правда. Америка Құрама Штаттары жаһандық қауіпсіздікті нығайту, ядролық қаруды таратпау, экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету және демократиялық құндылықтарды ілгерілету ісінде әрдайым біздің еліміздің стратегиялық серіктесі саналған. Біз көп нәрсеге қол жеткіздік деп ойлаймын. Әйтсе де, екі елдің мүддесіне сай келетін салалардағы өзара ынтымақтастығымызды нығайту үшін алға қарай жылжуымыз керек, деді президент. Әңгімелесу барысында Қасым-Жомарт Тоқаев биыл қыркүйек айында Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясы алаңында C5+1 форматында өтетін АКШ пен Орталық Азия мемлекеттері басшыларының алғашқы саммитіне шақырғаны үшін президент Джо Байденге ризашылығын білдірді. Қытай валютасының құнсыздануы тоқтар емес. Бүгінде 1 доллар 7.13 юаньға саудалануда. Бұл 2008 жылғы жаһандық дағдарыстан кейінгі ең төменгі деңгей. Жыл басынан бері Қытай валютасының долларға шаққандағы бағамы 7%-ке дерлік арзандады, деп жазады Forbes Казахстан. Қытайдың биылғы экономикалық өсімі күтілгеннен әлдеқайда әлсіз болды. Бұл ұлттық валютаның әлсіреуіне әкелді. Жыл басында пандемиялық шектеулер жойылғаннан кейін Қытай экономикасы тез қалпына келіп, юань басқа валюталарға қатысты бағамын нығайтады, деп болжанған болатын. Алайда жағдай керісінше өрбіді. Елдің экономика саласына қатысты деректер жарияланысымен алпауыт банктер Қытай экономикасына қатысты болжамды өсім деңгейін азайта бастады. Теріс статистиканың жариялануы аясында юань тамызда да құлдырауын жалғастырды. Сарапшылардың пайымдауынша, Қытай күрделі экономикалық проблемаларға тап болды. Олардың пікірінше, елдегі қолайсыз демографиялық жағдай мен геосаяси шиеленістердің кесірінен Қытайдың даму қарқыны әлдеқайда баяулап барады. Таиландтың бұрынғы премьер-министрі Таксин Чинават 15 жылдан кейін еліне қайта оралды. Естеріңізге сала кетсек, 2006 жылы елде төңкеріс орнап, бүлікші әскерилер оны биліктен тайдырған болатын. Премьер-министрдің өзі бұл кезде Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының отырысында болды. Мемлекеттік төңкеріс туралы хабар құлағына жеткенде елге оралмау туралы шешім қабылдады. Guardian газетінің хабарлауынша, сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деген айыппен ол өз елінде 8 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Әуежайда бұрынғы премьер-министрді құттықтау транспаранттары мен мемлекеттік төңкеріске қарсы наразылық символы болып табылатын қызыл көйлек киген жақтастары қарсы алды. Таиландта жаңа премьер-министр сайлауы аяқтала келгенде Чинават елге оралды. Себебі саяси додада оның партияласы Сетхат Хависин жеңіске жетті. Бұл өз отанына оралғысы келетінін бірнеше рет айтқан Чинаваттың қауіпсіздігіне кепілдік бере алады. 2008 жылы халықтық билік партиясы сайлауда жеңіске жеткеннен кейін Чинават Таиландқа оралған болатын. Алайда оған айып тағылып, экс-премьер елден қашып кетті. 3 жылдан кейін Ұлыбританияда саяси баспана ала алмаған ол Черногория азаматтығын алып, елдің ең бай адамдарының біріне айналды. Туған жерінде оған жемқорлық, сөз бостандығын бұзу және салық төлеуден жалтару сынды баптар бойынша айып тағылды. Бірақ саясаткер кінәсін мойындады. Ла-Манш маңындағы Па-де-Кале департаментіндегі әуежайға Британ патшайымы Елизавета II-нің есімі берілмек, деп мәлімдеді теңіз жағалауындағы Ле-Туке-Пари-Плаж коммунасының мэрі Даниэль Факель. Туке-Пари-Плаж халықаралық әуежайына патшайым II Елизавета есімін беруге король 3-ші Карлдың ресми келісімін алдық. Енді бұл салтанатты шараны өткізу күнін белгілеу ғана қалды, деп жазды мэр әлеуметтік желідегі парақшасында. Sky News-тың хабарлауынша, әуежайға патшайымның есімін беру Францияға ғашық болған 2-ші Елизавета мен оның ағасы король 8-ші Эдуардқа деген құрмет белгісі. Францияның солтүстігіндегі ең сәнді курорттардың бірі болып табылатын Ле-Туке әуежайы британдықтарды қабылдау үшін 1930 жылдары салынған, ал 1950 жылдары жолаушылар тасымалы бойынша Париждің Орли әуежайы мен Ницца әуежайынан кейін 3-ші орында болды. Ұлыбритания королі 3-ші Карлдың Францияға мемлекеттік сапары қыркүйекте өтеді.